мысалы үшін біреу қызанақ егеді, біреу қияр егеді, екінші бағана астабақ егеді, үшінші дарыз егеді. Енді бәрі де біз не ексек те, не сесек те, бұл енді бизнес қой ғой. Иә. Ертең сатуын ойлау керек қой. Бір жыл барлығы бағана өзіңіз айтқандай не егіп кетсе капуста. Ертең сұранысы төмендеп кетеді, бағасы да түсіп кетеді. Ал енді соны регулирование жасау керек. Бірақ мынау жақын-жақын бір ауылды бір неге специалист жасау керек. О, мен қашаннан бері ойлап жүрмін. Сол кезде сол ауыл бір-біріне қарап, бір жерден көнді алады, бір жерден жерлерді жақын, бір-біріне көмектеседі. Сосын агрономға да, басқасына да бәрін